Hayırlı gün kadirmendi qonaqtar, jır ziyeri qavım. Qazaq qaşanda ot ağızdı, oraq tildi, aqıyıq aqındarga, jaysaŋ jazuvçılarga kende bolğan emes. Nar aunasa jık qalğan, tulpar aunasa tık qalğan kiyeli mınau ölkede bugün tağı da ülken mereke. Kiyeli poeziya aleminde özündük ün, özündük sır, özündük boyau ajarı var. Sırlı da nazik öleŋderimen oqırman qavımın yeleŋ etkizip jır men terbep jürgen hem esimi jakında alıs aul aymakka tanımal darında akındarımız öz janımızda jür. Öleŋ degen tuumaydı jayşılıkta, öleŋ degen tuulaydı kayşılıkta. Akın bolsaŋ jarkınım alıs kattan kündelikti tirlikke boy suutpa dep Muqaqali Maqatayev jırlamakşı bar ömirin kazak poeziyasına arnağan özünün jürek jardı öleŋdermen kalın kazakta tänt etken akın Gülsüm Kuandık kızının Ömür Yerim adlı şarmaşılık keşine hoş gelip sizler. Ән мен жыр әлімсақтан егіз мәңгі бірге өмір сүріп келе жатқан ұғым. Мәселе оны кімнің қалай жүрекке жеткізе білуінде. Ендеше бүгінгі әңгіме Гүлсім Қуандық қызының өмір жолы жайлы болмақ. Олай болса ортамызға бүгінгі кешіміздің себепкері болып отырған Халықаралық Жазушылар Одағының мүшесі, ұлт мақтанышы медалінің иегері, Қазақстан Республикасының Жазушылар Одағының мүшесі Гүлсім сатып алды. Гүлсім ханым, көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Өмірдің мынау парақтарынан қарап танығам жаныма жақын достарды. Келгенде ұзақ жырақтардан біз сырақтарған біз. Кездесіп жиі жоспарлы толқынның түрлі ағындарына бағынбадым да иесі болдым мықтының себебі сенің ақылдарыңды мақұлдадым да үмітке мініп жықтым мұң. Жаныма дауа іздеген кезде көздеген лезде көруді сені тыңдауды аламын қуат қауышқаным дауыстарың тезбеген болып тымдауды көзіңдей достар менде ғанадай емде панадай әлемнің жарық жұлдызы бақытын берсін екі ғаламның бермейін аламын Алланың сүйген ұлғызы. Керемет, қошеметтеріңіз. Армысыздар көрермендер, қазақтың қара қызының кішкене ғана өнерін бағалап, құрметтеп келіп отырғандарыңызға мың алғыс. Алла қаласа, сіз боп, біз боп бүгінгі кешті керемет қылып өткіземіз деп үміттенемін. Рахмет, Гүлсім ханым, олай болса жайғассаңыз. Ақын өлеңдері сезім мен тебіреніске толы. Оның жырлары кейінгі ұрпақты адалдық сияқты сезімдерге жетелеп, адамзатты сүйуге бастайтын жол тәрізді. Олай болса, кешіміздің алғашқы әніне кезек берсек. Гүлсім Қуандық қызының сөзіне жазылған Ардақ Алмағанбетовтің әні «Аялаймын сені» орындайтын Бақыт Әмірбек. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум, мереке құтты болсын. Көңіл күй болсын. Хей! Ayalayım seni, ayalayım seni, ayalayım.
Жүректегі ғашық теңіз толқыны тасқынып тұр толып сезім бұл күні қанат бітіп ұшам дейме қарашы келтің қашы қойыр емес солқылы сөз жетпейтір көңіл толған көркіңе сеттеттей бір салдың әбден еркіңе жолдызың бұл жанам мәңгі жүректе сен шығалқа мінсіз адал сертіңе Көп-көп рахмет. Мереке құтты болсын. Махаббат оқиғасына байланысты Гүлсім ханымның сөзіне жазылған Арда Қалмағанбетовтің әні сүйіп қалдым. Орындайтын Венера Әбдіхалыққызы. Қошеметтеріңіз. Армысыздар, қайырлы кеш. Көңілді тұрайық. Гүлсім әпке құтты болсын кешіңіз. Kaldım.
Қошеметтеріңіз Венера Абдыхалық қызы. Қандай керемет күлсің ханым. Ішіңдегі махаббатты, ішіңдегі сөзді әнмен жеткізу ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол әрине тек жалғыз ақынның ғана қолынан келеді. Қошеметтеріңіз. Күлсім ханым, олай болса, мен қазір осы сіздің шығармаларыңызды оқып отырып, арасынан бір шығармаға көзім түсті. Жалпы қазіргі таңда оның ішінде қазақ қоғамында отбасылық жағдайларда мәселе туындап тұратын ол жастар немесе, ол ене мен келіннің арасында, немесе келін мен қайын сіңілі арасында отбасылық жағдайда. Сол осы отбасылық шығармаға байланысты сіздің жақсы келін қор болмас атты әңгімеңіз бар екен. Осы әңгіменің шығу тарихын өзіңіз автор ретінде бір ауыз айта кетсеңіз. Я бұл жақсы келін қор болмас деген дүние менің 17 жасымда шыққан дүние еді. Ол кезде мен енді оңды солымды танымайым. Жеңген болмаған оңай нәрсен. Біре Алланың берген құдіреті шығар, айналамнан көргенім бар, естігенім бар, соның бары дүниеге бір толқыныспен келген дүние болу керек. Бұрынғы кезде біздің көріп өскен аталарымыздан, ата-анамыздан, ата-әжемізден, әке-шешелерімізден біз махаббатты көрдік, сыйластықты көрдік. Сол сыйластықтың арқасында ол заманда ажырасу деген болмайтын. Ол кезде ажырасу. Қазір қарап тұрсаңыз, екінің бірі жағдай сүйіп қалдым деген сөзді екінің бірі айтады да. Үйлену де оңай, ажырасу да оңай. Мен ойлаймын, қазіргі оның барлығы тәрбиеге кеп тіреледі деп ойлаймын. Әрине. Тәрбиеге, өйткені қазіргі біздің заманда екі жастың арасына түсетін ата-ана, жаңа қайын сіңілі, қайын беке, әке-шеше дейміз ғой, негізі түскен жері келінге жаман болсын деп айтпайды. Қыз үйден шығып кетті ма, ата-анасы, яғни өзінің шешесі араға түспеу керек деп ойлаймын да. Сол жаңағы ішіме сыйған қыз сыртыма да сияды деген қағиданы ұстанып алып, қызымды бір сол үйдің бірінші шебі, былай айтқанда, енді қарапайым тілмен айтқанда бірінші шебі, немесе қызымның жағдайы жақсы болсын деген мақсатта, сондай бір енді мен ойлаймын, оның артында бір дүние қуып отырған шығар деп ше. Сол мақсатпенен қызын жаңа қайта-қайта үйіне сүйреп, 3-4 бала шағасымен ұялмай сөйтіп жүріп, қызын ақырында жаңағы түскен жеріне де, өзінің төркініне де сыйсыз қылып, содан ажырасу деген көбейіп жатқан сияқты. Мен ойлаймын, оның барлығы ол аналарымыздың артында тұрған ер азаматтарымыздан да деп ойлаймын. Мысалы, ер азаматтарымыз мықты болса, бұрынғы аталарымыз, әкелеріміз сияқты батыр болса, қаһары жүзінен көрініп тұратын болса, онда қазіргі заманда да ондай аналар болмас еді, әйелдер болмас еді, қыздарымыз қайтып келмес еді, проблемаларға жаңағыдай жатыспас еді. Сондықтан мен ойлаймын, еркектеріміз ез болмай батыр болса, аналарымыз ешқайда кетпейді. Ата-ана жақсы болса, адам басқарып отырса, мен ойлаймын, еркектеріміз ез болмай батыр болса, аналарымыз ешқайда кетпейді. Ата-ана жақсы болса, адам басқарып отырса, ол үйдің қызы да қайтып келмейді. Екі жаста бақытты болады, ары қарай тату-тәтті өмір сүреді. Әрине, айтқаныңызға өте қатты қосыламын. Қане, қошеметтеріңіз. Осы жаңа сіз айтып жатырса, қазір ажырасу біздің елде көп деп. Осы туралы мен кішкене мәлімет келтіре кетейін. 2020 жылы біздің еліміз ажырасу бойынша әлемде 16-шы орынға көтерілді. Бұл деген әрбір 100 отбасыдан 2-3 отбасы ажырасады деген сөз. Бұл өте қиын жағдай. Ал бізге сіздің айтқан әңгімеңіз, яғни қысқаша синопсис түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, осы шығарманы толығырақ ашу үшін осының әңгіменің сахналық нұсқасын көрсек. Олай болса, сахнада Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының театр өнері факультеті, Дариға Тұранқұлова шеберханасының студенттері, жақсы келін қор болмас, авторы Гүлсім Қуандыққызы. Thank you.
Sen olsa özken gizde. Erken siyahtı bulasın mı? Jo. Nege? Әкем жаман, ұл жаңа сіз дұрды ғой. Мен өскен дөйтпейм. Ай, айна ағай. Білесің бе, әкем үлгері де тамаша жан еді. Бала кезінде мен үйде болмасам ас ішпейтін. Ал өскен кезде Başı saygın isterim, yedimden akıl basıpay, jasamaydı. Jalpı, bar janıyamız berekeye tolğan boladı. Bırak, senin anan bizden eyimizge kelim bol, kelgen beri berekemiz kettin. Hey, Sapış! Не істеп отырсың, жатпай, әжеңде жатам. Жатам, қыз, жатам, мам, жатам. Ой, демеші балаға. Ай, мам. Ой, шы. Ек, тыңдамай. Ертең сені де ана әкең сап, менен алыстап жібереді. Балаларың қызғанатындары бар, немелеріне үйленеді осы. Екеуіңізге. Таң атқаннан бері ұрсып жатқандарыңыз жетер. Мынау ел жұрттан ұят емес пе? Біреуіңізде бір кешірімшілік жоқ. Ол да адам баласы емес пе? Кішкене болсын бауырыңызға басып, екемдесеңіз қайтеді. Онсыз да үйдің әптен берекесін кетіріп болдыңыздар. Сен бе маған береке жайлайтын? Сен бе маған береке жайлайтын? Ей, сен осы береке не екенін білсең, ана елінің сөзіне еріп, мына маған Шешеңе қолын көтеретін бедің? Қол көтергені сапа. Тарт қолыңды, көргенсіз. Береке дейді ғой, ұят дейді ғой. Ей, сен осы әрдайым жас болып қала берем дейсің бе? Сен де менің жасыма келерсің. Сонда сенің балашығам саған осындай опастық жасыса, сен қандай кете болатын едің? Білесің бе, өмір алма кезек. Әрине, еш бір атана өзінің баласына жамандықты тілемейді. Бірақ Құдайдың құдіреті мықты. Әлақ алдыңа келер. Жоғалт көзіңді, көзіме көрінбе. Береке дейді ғой, ұят дейді ғой. Алла, істедім мен, не жаздым. Апа! А, құлшам. Ой. Шаба, шаба. Ей, жеңешем менің. Алтындай жеңешем. Қалайсың ей? Амансың ба? Жаным, қалай жағдайың жеңеше? Ой, жақсы. Қалайсың? Қой. Ей, Сапөш! О, ата! Сары балапаным, екінші оғынды берсеңші? Мә! Ей, жаным, әшін мені. Кән, кән. Мә, мен саған қарам. Мен саған кәмпит алып келдім. Мен кәмпит жемеймін. Неге? Апам айтқан тісің ауырады деді. Ой, тісің ауырмай. Атам айтты деді. Жарайды. Ауырмайды дейсің, е? Жарайды. Рахмет, ата. Тісім ауырмайды ғой. Ауырмайды, ауырмайды. Ауырмайды, е? Ауырмайды, жан. Тісім ауырмайды ғой. Ауырмайды деймін, жапты. Жарайды. Ей, жан. Қалайсың, жеңеше? Қалай жағдай? Не дейін саған енді? Мына болды. Қалай білесің? Сол баяғы жеңіс па? Иә, сол баяғы жеңіс. Жеңеше. Болмаса сол жеңісті келін екен мен қолыма бер. Көнеді екен оған. Ой, көнбей қайда барады. Әзірге біздің үйде тұра тұрсын. Балалар да жас.
Олар өсем дегенше жеңісті жұмыс тауып, үй сатып алар. Болмаса жеңіше, жеңіске өзім айтайын. Сөйтейін ба? Әй, жеңіс! Әй, жеңіс! Оу! Оу, ассалаума ғалейкум. Келім. Ассалаума ғалейкум. Сен қалайсың? Жеңіс, бүгінен бастап ауылға барасыңдар. Ауылда тұрасыңдар. Ауылға? Е, ауылға. Тұрмыстық па? Сендерге келін екенің жұмыстап тұрмын ауылға. Е, бар келінге айт, сапышқа айт, жинауындар. Апаң барсың? Апаң рұқсатын берді. Апаң рұқсатын берді. Ол да, тезет, тезетті күтем. Жарек. Е, е. Тезет, жеңіс. Е, жеңіс. Сағып кеттің ғой өзің. Қадырын ел түсінің бе сен? Сен білемісің мен сенің сөзіңді тыңдап жалғыз анама тіл тигіздім. Атына кір келтірдім. Үйдің үлкені болып әке орнына әке болып бауырларымды үйге берем. Сен не істедің? Сен не істедің? Sen bilemezsin. Biz yalnız babamızdan ayrılıp kalıp düşünüyorsun. Biz yalnız babamızdan. Yerittiğinde sıltau et. Buna menin tavuk gelgen. Azın aulak tıyınımdı. Anamdan. Bağırlarından tıktırtıp. Varlıkta tettin. Жалықты сұм болар мен. Әттен кеш таныдым сен. Ертерек танығанда ғой. Апамның ол жалықты ден соғымын сен. Енді қай бетімен барам ол жаққа. Сен де бармайсың. Өлі осын. Әй, жеңіз, не болды? Не шоңында? Келініңіз екеміз, ауылға қайтсақ бі деп шешті. Бақытылай мен, шыны керек, шешімдеріне қуанып отырым. Жеңгемде қуанып, ағамның дәруағы риза боп қалатын болды. Келін айналайын, өмірді көрдің. Өмір, мұна біз ойлағандай оңай емес. Сен күйеуіңе, ата енеңе қалай қарасаң, Алла да саған солай қарай. Сен күйеуіңнің өз бауырларынан қалай ажыратсаң, Алла да сені бауырларынан соншалықты ажыратады. Бұл ақиқат келін. Мен сендер жылатайын деп, немесе беттеріңе басайын деп айтып отқам жоқ. Мен де қыз өсіріп отырмын. Менің ақылымды әкем айтып отыр деп қабылда. Жалпы айтпағым, ертең барып алып, сол баяғы әдеттеріңе басып, оу, жеңгенді жылатып жүрмеңдер шайтеу. Е? Ал жеңіс, жолдарың болсын. Жарайды, рахмет сізге. Жолдарың болсын, келінші. Е, мен кеттім. Жүрей, сол. Thank you.
Sizde kadınızda sekiz yıl canınızda şürümeyiz çıksak dağda şürüp bildik. Ama bizden barlığızımız katil gibi olmanı en kişerik için. Sizde tek şaksa hakkıydı ki siz. Қошеметтеріңіз, алдарыңызда өнер көрсеткен Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының болашақ актерлары. Тамаша, керемет. Гүлсім ханым, біраз адам жүрегіне жетті деп ойлаймын. Бұл әрбір қазақтың көбіміздің арамызда болып жатқан дүние. Біздің болашақ актерларымыз көрермендеріміздің жүрегіне тиді деп ойлаймын. Ал олай болса, келесі сахнада өнер көрсететін біздің Гүлсім Қуандық қызының бірнеше тіпті одан да көп әндерінің авторы сөздеріне жазылған. Ардақ Алмағанбет болдарыңыз, қызға тілек әнімен. Thank you.
қошеметтеріңіз. Ассаламу алейкум. Тамаша орындау, неткен дауыс. Гүлсім ханым туралы бір мен қызық мәлімет естідім. Бұл кісі алғашқы кітабын бар жоғы 20 жасында жазған екен. Қошемет соғып қойыңыздаршы. 20 жасында кітап жазу болды. Екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние ғой. Қазір сахнада өнер көрсететін Гүлсім Қуандық қызының сөзіне жазылған Гүлжанат Мұхамметжан қызының әні. Орындайтын Гүлжанат Мұхамметжан қызы, жан жарын етші, қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар.
Құрметтеріңіз, Гүлжанат Мұхамеджанқызы. Келесі тыңдайтын әндеріңіз «Анама» деп аталады. Бүгінгі кештің иесі Гүлсім Сатыбалдықызының сөзіне жазылған Роза Есенгелдиева әпкеміздің әні. Қабыл алыңыздар. Құрметтеріңіз, композитор, әнші Гүлжанат Мұхамеджанқызы. Рахмет. Құйып ал жақсы сөзді санатыңа, құстың да қуат беріп қанатына, табиғаттың бәрінің анасы бар, аналдында басқалар бала тұлға. Кейбіреу еш жиғанша сайланады, толдым деп еш жиғанша жайланады. Сөйлесе кімдер қарсы әкесіне, өмірде бала бағы байланады. Сөйлесе кімдер қарсы анасына, қалады табиғаттың наласына,
Сондықтан да аялап атананың тірісінде жетейік бағасына. Аналарымыз аман болсын. Ал, осы орайда Жүрсін әпкеміздің анасын ортаға шақырайық. Рахмет көп көп. Қошеметтеріңіз. Осындай алтындай қыздарыңызды дүниеге алып келген Гүлсім Қуандық қызының анасына ду қол шапала. Олай болса, келесі тыңдайтын әндеріңіз Гүлсім Қуандық қызының сөзіне жазылған Ардақ Алмағанбетовтің әні, орындайтын Нұржамал Әшімжан, ана, әке, қарсы алыңыздар. Кеш құтты Қошеметтеріңіз, алдарыңызда өнер көрсеткен Нұржамал Әшімхан қыздарыңыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз Гүлсім ханымның ақын екенін білеміз. Әндерге сөз жазудан бөлек, жазушылығы бір әңгіме жаңағы біз осы қазір сахнада Гүлсім ханымның бір қатар поэзияларынан құралған композицияны көрсек, егер сіздер қарсы болмасаңыздар. Сахнада Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының бірінші курс студенттері қарсы алыңыздар.
Мен де бір қазағымның бөлшегімін. Тәңірдің ішіндегі өлшемінің. Әлемді алақанға салғандар көп. Ғұмырын өз еркімен өлшедігім. Таңдайсып жер ішінде дара білек, белінде батпамбылық барады деп, сабырын сырқат келіп сындырмаса, несі бар жандар жаны жаралы деп. Жоқшылық емес шығар іздеп, іздеп келген, хақсын жұрт жемей жүр күз көктемнен, ылғида бастап шығып жаңа өзен, ел жайын елетіп жүр тізбектелген. Нарығым, Қытай менен баян дедік, демей жүр халқым онда жая жедік. Енді кеп кедергісіз шекараны ашпақшы, біз оларға шаян бедік. Қой деген мынабеді қай туғанға, халықсыз жұмыр пенде бай тұрған ба? Ертегі әлемінен елге қайтып, еңмен қауышқайсың қайту барды. Мен де бір қазағымның бөлшегімін. Емессің, сен есепсіз өлшемімің. Тағдырын ұлтымыздың тарылтпайық, көбейтер Алла ауыз мөлшерімің. Басталар өмір кітап кіріспеген, жазылар тарих дастан біріспенен. Мазмұны мағыналы болу үшін шайқасып тағдыруын кім ішпеген. Аналар аяған мен тотыларын, өмірдің қия бассаң оты жалын, күншілдер күніндегі сүрелерін білмейді ау қасіретке толтырарын. Жарысқан байлық қуып күңкіл егес, бағасы баян жоқ ол күн емес. Қасиет берекені сезінбесең, адам боп қалану мүмкін емес. Береді күн қаһарын күліп тұрып, жолында жолаушының жүр ұқтырып, жүрсең де сан сүрініп ей адамдар, құлайсың қайта-қайта біліп тұрып. Жалғанның қызығы бар, қайғысы бар. Бұл жерде мәңгі қалған қайғысы бар. Кетерсің ертелігеш бұл ауылдан, көшіне сауаптардың жай түсіп ал. Келген соң ұстап өмір тұтқасынан, мекенім болса дейміз құтқасынан, арманды жақсы көріп әрекетсіз, ренжейміз жапқандай күн бұлт басынан. Ермеміз, сынапсында пікірі жоқ. Құмармыз сөз бәйгеге күпірі көп. Жүргенде керден қағып бар, жақсылық жойылып жатыр жүйе. Үкімі боп. Шірейтін дүниен алға тартып, тізгінің ғұмырының барға артып, кейбірі білмейді ау түбі келіп, боларын бауырлардың жаңға артық. Не үшін жүрсің басқа сырақ атап? Шығарсың алғандай жау сірі атып, мақсаты мақшарды бір сезбегенде, ұқсатам әбіліске шығамадап. Аспанда көкіректер жүр тіресіп, жерінде тұлғалардың күңкілесіп, сырында сынағында қосып беріп, адамды адам еткен жүрігін есіп. Күмбезінде көңілдің қалықтадым, ойлау менен өзіңді жалықпадым. Бөтен көріп сенімді соя көрме, ұмытпашы. Бізде бөтен қалып барын. Нар тұлғаңа сезімім шырайын алған. Иманың мен әлемім шырайланған. Тыныш жатқан жыланды бассан кейде, сипай білдің асырмай сырайланған. Айда, күнде жұлдыз бір бүтіндерге, иман барда жол жабық күпірлерге. Сенім қуат шапағы шарықтасын, өзің барда батырмын бүтін елге. Өзіңменен бауырым, қыстар айла, үлкен әулет, үлкен бір күш қалайды. Мейірімнің туылып сарайына, тамсандырған тәрбие тысталайды. Талғамады тірлікті бала ғұмыр, санасуды салмадық санаға бір. Басып қойған жүрекке сол бір мөрмен, басымызды қосамыз саманда бұл. Біз жемедік тірлікте ақы жаттың, ақымағы болдық сәл ақымақтың. Бойымызда тектілік қан болмаса, сыйы бізге түспесе татыраттың. Ата-ана, отбасы құрыптарын, жүрміз әке ана боп ұғып бәрін,
Сағынғанда көбіне өздеріңді, кей баланың ұқсатам қылықтарын. Бауыр дейтін бұл күнде жүрек керек. Бас пайдаға жүрген бар күн өкпелеп. Мақтан етем бауырым өздеріңді, жүргеніңді бір-бірің тіреп демеп. Не ісі де жалғанда тізбектелген. Бауыр менен баланы іздеп келген. Атамызда адалдық болмағанда өтермедік. Ерелең жүз өткелден. Өздеріңдей жанашыр жан таппаймын. Жанышырып қашанда жалпақтайтын. Көекеңмен, зәукеңнен шыққан бізге. Алла берсін. Бақыттың тарқатпай күн. Байырғы ойнаған жер алақайлап, шалқар шаттық көбеді бала қайшақ. Көркем үміт көңілге тиіп кебем, шыбынның дөні жоқ, мұнау қайшақ. Теңдесі жоқ, тегі көп жұмақ мекен, иісінде малдардың құлап өбем, су шайған мен өткен жыл бейіріңді, құдіретте бар екен тұрақ бекем. Мейлі судан өзгерсін киімдерің, жол жаңарып көбейсін үйіңде мың, туған жерім қашанда мен өзіңде балалықтың тәп-тәтті күйіндемін. Күн батады, таң атып күн батады, жол жаңдап тұр санамда мұң қатары, бекітіп ап есігін нұрлы бөлмем, жырмен жанды жібітте бұң қатады. Күн батады, таң атып күн болады, көрінгенге мал қуған күн болады, ауру болар рұқсатсыз жеген астан, сонда ұлтын қорлаған кім болады? Күн батады, таң атып түн келеді, бүгін тағы бір күнің дөңгеледі, жаза бассаң жолыңда жөнделіп ал, шығарыңды бұл түннен кім біледі? Күн батады, таң атып күн батады, бақ бермейді малыңның санатағы, алма кезек дүние айналатын, зөп ниет қарсы ал жаңа таңды. Бұл күнде жан мен тәнді сезем ұғам, асасам тәнде ғана деген ұран. Тойымсыз көргенсіздер болмаушы мед, көрдім деп көк болғандар себеді лан. Бұл күнде көп пенденің құлқынғамы, ішсем, кисем, ұйықтасам деп ұмтылғаны, рухани жан азығын ойлаған кем, меңзесең философ деп жолқынғаны. Бұл күнде еркек кіндік күрсіндірді, туысын жат әйелін күңсің деді, азабы опық жеген әйелінен қалғанда езілесін құрсілдері. Бұл күнде келін келсе апқаны жаны, әрине тұқымынан таңылғаны, қаратал баптаған мен банан бермес, сандырақ сен құрттың деп қағынғаны. Бұл күнде біре болды қару етер, етеді бірі жетім бірі нөкер, баланы мысық та ит те туалады, бағалап бақ көргенде тәңірі бер. Бұл күнде адамдар асынға бекем, ұлық сөз бар шүкірсізді құрбан етем, ей пенде, өз өзіңді өзгертпесең, қол салар қазаныңа тұлға бөтен. Әу баста Алла берген байлығыңды, туылар өлетігін қай күніңді, ойдан сөз, сөзден мінез, одан тағдыр, жасап ал аңсасаң шын жайлы күнді. Қарт қазынам, елдегі қырандарым, ұрпағыңа жазылар орандарың, өнегелі сөз айтсаң өрлей түсіп, ем ұрайлысыңе қуанбадым. Отбасың мен отаның самғау үшін, керек сенің жүйелі жан дауысың, тайқып жүрген орнынан қарттарым көп, абаданға егізіп арнамысын. Өзін тудым, мінезін таппағамыз. Дейді көп қарт, ең оңай жаттабаңыз. Ниетпенен обасы еңбек болса, рахатын көресің, шақтан ағыз. Қаймық баса ол қызын қақарыңнан, әже батыр, не тәйір адағыран. Ұрпақ қисып, жол жүрсе сен айыпты, көргенінен себебі татады дәм. Абыр ойлы қарттарым, бақшынарым, білем бұлақ, лай суды жатсынарын, босағасы беделдің берік болсын, шаңыраққа шындықтың жақ шырағын.
тар жолда өткелің үшін, мұң беріп өпкенің үшін, тамшыдан жан бітіріп, ғаламға гүл еккенің үшін, разымын Алла өзіңе. Ой берген санам үшін, бой берген балаң үшін, тіл беріп бесігімді тербеткен қалам үшін, разымын Алла өзіңе. Құлатып сүріндіргенің үшін, көңілді бүліндіргенің үшін, тасысам кейде қысып, жалғанды ұғындырғаның үшін, разымын Алла өзіңе. Бағымды сезіндіргенің үшін, тірліктің көзін білгенім үшін, досты да таңдап беріп, дұшпанды безіндіргенің үшін, разымын Алла өзіңе. Жалқы үн жігерім үшін, ар намыс білегім үшін, шайқалтып дауыл болып, иман дос жүрегің үшін, разымын Алла өзіңе. Қошеметтеріңіз, алдарыңызда өнер көрсеткен Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы, театр өнері факультеті, Дариға Тұранқұлова шеберханасының студенттері. Олай болса, келесі сахнада өнер көрсететін біздің Гүлсім ханымның сөзіне өзі ән жазған, өзі композитор, өзі әнші Роза Сейтім қазақ қыздарыңыз, екі жүрек әнімен. Армысыздар, досым құтты болсын бүгін кешім. Кемеде тағдыр көрдік талай-талай, бір арман мен бір мақсатта жүрдік көкке қарай-қарай. Жаным ардағым, қамқор қорғаным, ақтан біздерге берсін зор бағым, ақтан біздерге қошеметтеріңіз. Роза Сейтім қызы. Гүлсім апай, сізге тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Мен мына жерде жаңа сценарий оқып отырып, бір әннің сөзіне көзім түсіп қалды. Мен сені аңсаумен өткерген, мен сені іздеген көктерден, тапқан мұн сұлу бір көктемнен мен сені. Бұл лирикаға толы сөздер,
sizin özünüzden çıktı yani yüreğinizde jarıp her ahının her yazışının bir şarmanı yazığa bir sebepkeri boladı muzası deyimiz o. Sizin olsa ende yazığa sebepker bolğan muzanız var mı? Endi her bir şarma o sebepsizden sebepsiz bolmaytın şar ya. Men endi aytpay qoyayın. Joldasıma yazdım dep. Jalpa ayıldırdın yerlerine iki jastın bir-birine degen arnavı bolsın degen maqsatpen dep ayta salayınçı. Tamaşa. Ahındar, jazuşlar baykasanızdar, olar ademe jazalat, ademe jetkizalat, jürekpen jetkizalat. Bırak özlerine söz bergende baykasanızdar kısılıp kaladı. Ol kisiler tek jazadı da. Al, olay bolsa, kelesi Gülsüm hanımının sözüne jazılgan Arda Kalmaganbetov'tun әні "Мен сені орындайтын ол болсын" Бейсенбаева қыздарыңыз. Бейсенбаева, қошеметтеріңіз. Келесі тағы да бір тыңдайтын әндеріңіз Гүлсім ханымның сөзіне жазылған Айзада Бекенқызы әннің авторы және орындайтын.
Серілік шақтарымда, сен жүрдің бақманында, елемей мені түтті көзге. Жүректі үліп кеттін, еріксіз еріп кеттім, көрінбей жанарыма өзге. Орын бер көкейімнен, құрмет пен өпейімнен, анамдай ибалы бол келім. Өрнектеп өмірді біз, құрайық көрікті із, әкемдей құрмет тұтқат елім. Әкемдей құрмет тұтқат елім. Жаралып қуат бүгін, келіп тұр жуақты күн, жықпашы көңілімді күлім. Сілкіндіп сезім берді, шын өмір кезін берді, сүрейіп бал бақыттың күні. Орын бер көкейімнен, құрмет пен өпейімнен, анамдай ибал. Айзада Бекен қызы, қошеметтеріңіз. Гүлсім ханым, мен сізге қазір бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бір ғана сұрақ. Мына жерде сахнада бізде реквизиттер тұр, бас киім және кітап. Осы заттарға байланысты өміріңізде бір қызықты оқиғалар болды ма? Есіңізге түсіріп көріңізші. Мен оны басқа жақтан естідім, енді сіз өз аузыңыздан естісем. Кітап пен бас киім, кепка, кепка, шапка. Бас киім. Мен бұл жерге қарап бала көзімді көріп тұрмын. Білімге өте құштар, Гүлсім көзімді көріп тұрмын. Өйткені мен білімге өте расымен де құштар болдым. 4 жасымда мектепке өзімнен 2 жас үлкен әпкемнің артынан бірінші класқа барған болатын. Мен ол кезде 4 жаста болған болатын. Сол кезде оқимын деп оқуға қызығып, білім алуға қызығып, құмартып үйде Жұлдыз деген журналменен бір карандаш алып қолыма мектепке қарай күнде қашып кетеді екем. Енді анам, әкем мені жұмсап жібереді. Малға бар, анда бар, мұнда бар деп мен ойға барған қызып кетіп қалады екем де мектепке барып, мектепті айналып жүреді екем. Содай бір 10 шақты күн жүргем, есімде ол кезде әпкемнің сынып жетекшісі шақырып алып, маған айтады, неге жолға салып жібереді, үйіне бара ғой, адасып кетпей деп артымнан қарап тұрады екен. Мен апай артқа қарай, енді ол кісі қайтып мектепке кіріп кеткен кезде мен қайтып мектепке барып алады екен ғой. Сөйтіп сол жүріспен бір 10 шақты күн жүрдім. Енді ол кісілер де қорқады, мен енді мектепті айналып жүргеннен кейін бірдеңе орнып қала ма деп қорыққан шығар. Анамды шақырып келді бір күні,
Anam келіп мектептің ішінен әпкемнің қасында отырған жерімнен мені алып кетті. Үйге барып әбден ұрғаны бар. Сен мені, мен сені қорқып, жоғалтып алдым деп жүрсем, сен мектепке жүрсің деп деген сияқты сөйтіп, содан кейін мектепке бармаған, бірақ енді тығылып қашып, енді балалар, көп балалар ойынға қарай жүгіреді, көп балалар, бірақ мен ойнамадым деп айтпаймын, балалықты барлығын өткіздім, ойнап та үлгердім, ұл болып, төбелесіп те үлгердім, үйдің жұмысында, шаруасында оқып та үлгердім барлығына. Сол кездерде мына кепкадан есіме түсіп тұрғаны, мен қыз бала болсам да 6-7 сыныпқа дейін бой жеткенше жазғы каникулда мектептен шыға салып, шашымды тықырлатып алып тастап, басыма кепка киіп, мектепке малдың соңына атқа мініп кететін едім. Сол кезде малдың соңында жүріп, ұл сияқты өсіп, сөйтіп өстім, ұлша өстім. Енді бір қызық осы кезде есіме түсіп тұр. Бір күні мал бағы жүрген кезімде біз жақта мақта егіледі, сол мақтаға біреудің гүлдеп тұрған мақтасына менің енді 5-6 сиырым болған, айдап жүрген сол сиырларым түсіп кетіп, сол сиырларды жаңа қайтара алмай жатқан кезде қарауыл кеп қапты, артымнан байқамай қалдым. Сөйтіп ол енді мені ұл деп ойлаған ғой, келіп енді әбден ұрып теуіп быт-шытымды шығарып ана жерде мені көкала қойдай қылып ұрып жіберген. Сол ақсаңдап, сол кезде мен бір 8 оқимын ба, осы 7-8-ге өткен кезім болу керек. Енді үйге барам, айта алмаймын, намыс деген бар іште. Анам шықты, алдынан не болды, сен тағы біреумен төбелестің ба деген сияқты сөзден айтып, өйткені біледі менен ол сияқты біреумен төбелесіп, әйтеуір сондай бірдеңеге шатысып жүретінді. Иә, құлап қалдым дедім да, сонымен құтылып кеттім. Бірақ содан ұзақ жүрдім, енді бір 2 аптадай жүрдім екен ауырсынып. Одан кейін бір ойға да көп ой келеді екен адамға, осыдан бір зақым алып қалмадым ба екен, осындай бір зияны тиіп кетпедім екен деген сияқты. Жоқ, бой жеттік, әдемі қыз болдық, келін болдық, өстік, өніп өсіп жатырмыз, бәрі жақсы болды. Тамаша, керемет. Және содан жалғасып міне осындай күнге жетіп отырсыз. Өте керемет оқиға, қошеметтеріңіз. Олай болса қазір сахнада Гүлсім ханымның тағы бір әңгімесін, сахналық нұсқасын көрсек. Олай болса сахнада тағы да Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының студенттері, Дариға Тұранқұлова шеберханасының шәкірттері, біздің жаңағы профессор апайымыздың сахнаға шықсақ. Эй, сен де адам өлтіріп түстің бе? Эй, жауап берсейші, адам өлтіріп түстің бе деймін саған? Иә, өлтірдім. Бір емес, бірнеше адам өлтірдім. Адам өлтірдің дейді ғой. Сен мына түрмен қалай адам өлтіріп жүрсің, ә? Жалқы сұғынды байлықта өсіремін деп әділеттік сұрағандарға әділеттікті саттым. Ал ақшасы жоқтар түрмеге қаматылды. Ал енді жалғыз ұлымның қызығын көретін кезде отырған отырсын мұны. Жоқ, мен мына жерден шығуым керек. Ашыңдар есікті, аш деймін мен саған. Ей, сен қыз басында ойлануың керек еді. Не дедің? Иә, бәріміз де басында ойлануымыз керек еді. Мына қолымызбен істеген ісімізді мойнымызбен көтеріп, жазамызды осыны өтеп шығамыз енді. Біз бұл жерден тірі шығамыз ба, шықпаймыз ба, белгісіз. Сондықтан да сенің қолынан ештеңе де келмейді. Мен өзім абайсызда адам өлтіріп,
2 жыл осында азап көріп келдім. Ал маған 3 жыл болды. Мен саған қалай түскенімді айтып берейін. Қорықпа, қорықпа. Мен негізі жап жақсы мұғалім болып жұмыс істеп жүрген. Содан директорлыққа ауыстырды. Директор. Мұғалімдерді жұмысқа кіргізем деп 2 миллион. 2 миллион ақша алдым. Бала шаға қамын ойлап, келінімді жұмысқа кіргізем деп бір мұғаліммен келісіп қойған. Әлгі мұғалімді кабинетіме шақырып, ақша санап жатқан жерде қолыма кісен салынды. Енді бала шаға ел жұртқа қарайтын бет жоқ. Осы жерде өле салсам ба дей. Әпке! Ужас! Өлім дегенді айтпаңыз. Біз әлі бұл жерден тірі шығып, бақытты күн кешеміз. Иә, тірі шығамыз. Айтпақшы! Мен қалай келгенімді айтып берейін ба? Мен ешкімді өлтірген жоқпын. Ешкімнен пара да алған жоқпын. Енді медицина саласы бойынша диплом сатып алып, жұмысқа кірдім. Әкемнің ақшасының арқасында бір участоктың терапевті болып жұмыс істедім. Сөйтіп 5 жыл бойы тегін беретін дәрілерді саттым. Халық үстінен шағымданған кезде әкемнің ақшасы да құтқара алмай қалды. Енді бір-екі адам шағымданса, шығып кетуіме болатын еді. Негізі халық көтерілсе оңдырмайды екен ғой, өзім жақында ғана тұрмысқа шығып едім. Бұл жерде отырғаныма да 1 жылдан асты. Жолдасым да тастап кетті. Не істеймін енді? Көнеміз. Халық дейсің бе? Иә, дұрыс айтасың. Халық көтерілсе, ешкімді аямайды. Мысалға мен 20 жыл ойланбаш. 20 жыл сотта қызмет еттім. Астымдағы тағымды әкемнің тағындай көрдім. Қалағанымды түрмеден шығарттым. Қалағанымды түрмеде шіріттім. Білгенімді істедім. Осылай жүре берсем жақсы болатын еді. Бірақ не істейін? Ақша жақсы көретін адаммын. Досыммен бірге жалғыз қалған бейшара қартты үйдің тартып алып далада тентіреттік. Негізі жоспар керемет еді. Бірақ бір күні досым деп сеніп жүрген адамым менің үстіме арыз жазып өзі қашып. Ал енді, қайдамын мен? Соттан зекке дейін. Елдерай. Елдегі бұлықтың бәрін өлдіріп жүрген сендер екенсіңдер ғой. Параны алып жатқанда, пара беріп жатқанда, мынау сендер екенсіңдер. Әйел бір қолмен бесік тербетсе, екінші қолмен әлемді тербетеді деген бекер айтылмапты. Анау жақта ер азаматтарымыз отыр. Бірі алданып қалған, бірі байқаусыз адам қағып кеткен, ал енді бірі амалсыз күнін көре алмай
mal ұрлаған. Адал жұмыс жасай алмасаңдар, үйлерінде отырмайсыңдар ма? Байларыңның тапқаны үлестіріп, жоқтан бар жасап, балаларыңа тәрбие беріп отырудың орнына осы жүрістерің дұрыс пенді? Менің де әпкем, анам бар. Әйелдердің бұлай жүргенін мен қаламайым. Осыдан жазаларыңды аман есен өтеп шықсаңдар, үйлеріңде отырыңдаршы. Айналаларыңа, балаларыңа дұрыс тәрбие беріңдерші. Қазақтың аналары мұндай жағдайда көру өте ауыр. Ey Allah'ım, Allah'ım, мен сынасаң сынап, бәріне көнем, тек жалғыз ұлымды жылата көрмеш. Allah'ım, мойындай, көп қателестім, Allah'ым, күнәшілікпен еңдік кешірші. Я, балама керемет ана, күйеме адал жар бола алмадым, бірақ Allah'ım. Енді бұл жерде шықсам, жаңа айтам, екінші қайталамайым, Аллам. Аллам, көмектеші. Кешірші. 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 Тамаша, керемет. Жай ғана сөз жоқ. Алдарыңызда өнер көрсеткен Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының театр өнері факультеті, Дариға Тұранқұлова шеберханасының студенттері, болашақ актерларымыз, қошеметтеріңіз. Келесі бізде сахнада өнер көрсететін Гүлсім Қуандық қызының сөзіне жазылған тағы бір ән. Әнін жазған Нұрталап Жүсіп орындайтын Айдар Абахов, қызыма әнімен. Қарсы алыңыздар. Өмірдің ашы бесігін, тербетіп күннің бесігін, Әлгіздің көрге құлыным, құт деген тәтті есімін. Тұрмысы түрлі қамданып, шаман жоқ іске шамданып, тәтті бір тәртіп орнатып, жүресің деге шам жағып. Қызалды қызып дарасың, өзіңмен ейім далашы. Ағаға, анаңа ұқсап барасың. Алмайсың қызым бір тыным, шуағын шашып күлкінің, тіліңмен қылық үйлесіп, шамайсың көңіл жыртығын. Жарығым күнім жүрегім, қайратты болсын жігерім, ғұмырлы етіп Аллағым, бақыттың берсін түгелім. Қызғалда қызым дарасың, өзіңмен ейім далашың, еркеле бәке ағаға, анаңа ұқсап барасың, еркеле бәке ағаға, анаңа ұқсап барасың.
Bayraklı bolsun jigerin, umurlu yetip Allah'ım bakıttın bersin tügelin. Kızgaldı kızın darasın, özün meneyim dalaşın, erkele bäke ağağa, anana oksan barasın. Erkele bäke ağağa, anana oksan barasın. Айдар Абахов олдарыңыз, қошеметтеріңіз. Келесі болып сахнада өнер көрсететін Гүлсім Қуандық қызының сөзіне жазылған Ардақ Алмағамбетовтың әнімен Гүлғазиза Айжанова Жайна әнімен қарсы алыңыздар. Қошеметтеріңіз. Келесі болып тыңдайтын әндеріңіз
Gülsüm Kuandık kızının sözüne yazılgan Dövlet Jarılkasının әні sahnada Alma Amanjolova arnau әнімен. Қошеметтеріңіз. Жұртым бір бақыт, жүрсіңдер деме беліше, біріңді бірің тұлғаға. Тектілік мекен бол қызының, үлгізі болар ол қыздың, сенімен елім мақтанам. Өзіңді сүйген бір қыз бан. Елші қала ауылдар, көңілі дарқан қауым бар, аман бол қайда жүрсең де. Алдарыңызда өнер көрсеткен елімізге танымал әнші қыздарыңыз Алма Аманжолова, қошеметтеріңіз.